коронавирустың омикрон штаммы әлемнің 89 еліне жетті мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы хабарлап отыр оның дерегінше алдағы 3 күнде жаңа инфекцияны жұқтыру оқиғалары жер шарында екесеге есеге көбеймек ковидтің бұл түрі оңтүстік африкадан қарашаның 26-сында табылды тағы бір айта кететін жайт омикрон халықты вакциналау деңгейі жоғары елдерде де тез тарап жатыр ал Израилде пандемияның бесінші толқыны басталды ел премьер министрі нафтали беннеттің сөзінше эпидемиялыға қуалдың қайтан нашарлауына дәл осы штам себепші сондықтан үкімет басшысы халықты жұмысты отыр нидерландыда штамның байланысты қатаң локдаун жарияланды карантин шаралары жексенбіден бастап күшіне енді ол қаңтардың ортасына дейін созылат, осыған орай күллі ел аумағында дүкендер мейрамханалар бар мектептер жаттығу залдары мен өзге де қоғамдық орындар жабылды тұрғындарға мүмкіндігінші үйде отыруға кеңес берілді сонымен бірге үйге қонақ шақыруға да тыйым салынған жаңа жылдық жәрмеңкелер де өтпейтін болды ұлыбританияда да омикронға байланысты эпид ұшықты, мұнда үш күн қатарынан вирус саны бойынша антирекорд орнап отыр өткен жұмада коронавирусқа шалдығудың 93 үш мың фактісі тіркелген сақтау саласына түскен салмақты жеңілдету үшін лондон мэрі қалада төтінші жағда режимін жариялады бұл пандемиямен күресті тиімді ету үшін қолға отыр қызметі